Сонымен бірге аптаның соңында Ресей Федерациясы үкіметінің төрағасы Михаил Мишустин келді. Қасым Жомарт Тоқаев Твиттердегі парақшасында сауда экономикалық және инвестициялық ынтымақтастықты, Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы ықпалдастықты дамыту мәселелерін талқыладық. Цифрландыру саласындағы өзара іс-қимылдарға және жасанды интеллектіге баса мән беріледі деп жазды. Фашизмді тізе бүктіруді расында ұлы жеңіс дей келе соғыстан қайтқан солдаттың баласы екенін 9 мамырда Мәскеуге баратын айтқан.